Оралман деп бөліп жүргенге не айтасың дейді. Бауырым, қара, оралман деп бөліп жүргендерге мен айтам, сендер надансыңдар, сендер нақұрыс кешесіңдер. Кімсіңдер сендер, кімсіңдер сендер қазақты бөлетін деп сұрағым келеді да мен олардан ше. Жалпы ол оралман деп біздің өзіміздің қандастарымыздың бет төбесінен қарайтындарға мен айтам да, сен тарихты оқымаған надансың, малсың сен, конченый адамсың деймін да. Неге? Себебі тарихты оқыса ешқандай адам, енді оралман деп бөліп жүргендер жалпы адам деп айтуға келмейді, олар ше негізі ауыз толтырып. Олар нақұрыстар ғой. Сол нақұрыстар егер де тарихты білетін болса, басқаша сөйлер еді. Себебі мынау кезінде совет өкіметінің кесірінен, совет өкіметінің ықпалының кесірінен қазақтың талай жері талан-таражға түсті. Ашаршылық болды, қуғын болды, иә. Сол кезде өкінішке орай біздің көптеген қандастарымыз басқа жақтарда қалып қойды да, мысалға. Вот соны білмейді да, түсінесің ба? Соны білмейді да, оқымаған қараңғы тупой да, себебі ол тупой, тарихты білмейді да. Содан кейін осындай әңгіме айтады да. Ертең Құдай сақтасын елімізге бір қауіп төнсінші, осы басқа жақтан келген қандастарымыз біз үшін тұратын. Ол ақиқат. Мысалға қай жылы 97-те басталды ма, 99-да басталды ма елге қайтару қандастарымызды. Сол кезде мына солтүстік жақтарымызға көп жіберді да, оларды қазақтандырыңдар барып деп ше. Бірақ мен өзімізге қарағанда қандастарымызға риза болам. Неге? Себебі олар тарихын біледі да, мәдениетін біледі, тілін ұмытпағанда. Біз жүрміз ғой мынаяқтан какая разница, кто каком языке говорит деп ше. Ал олар қазақ тілдің, ана тілдің қадірін біледі да. Сол үшін сыйлаймын да мен қандастарымызды, сөзін ашығын айтайыншы. Және мен оларға айтам да жаңағыдай, оралман деп бөлетіндерге, долбоеб, кімсің сен деймін да мен оларға ше. Кімсің сен өйтіп бөлетін оны деймін да. Кімсің? Осы сұраққа жауап берші деймін да. Жалпы мен үшін өзіміздің қандас бауырларымызды аралман деп бөліп жүргендерге мен айтам да, сен көптің бір көттің кірісің деймін оларға. Сөздің ашығы осы да, ауыр да болса шындық. Мысалға бізде мынандай менталитет бар да, көп деген қандастарымыз біздің туымызды көтеріп жүр да. Қанат Ислам бар. Қазір алысқа бармайық, Шавхат Рахмоновты алшы, өзіміздің қандас, мысалға. Қазір көк туымызды желбіретіп жүр. Біз жүрміз. Красавчик, молодец, Шавхат, тигрсің, ризамын, қазақтың туын желбірете бер, деп жүрміз. Құдай сақтасын, ертең Шавхат жеңілсінші. Өзбек қой, оралман екен ғой, қалпақ, деген долбоебтар шығады. Мен сендерге 200% гарантия берейін. Сондықтан оралман деп өзіміздің қандастарды бөлетіндерге айтам да, көп жей бермеңдер менің астымдағы дүниені. Қандас ол менің бауырым, ол менің туғаным, ол менің қазағым. Осыны біліңдер. Бірлікте болайық, ананы мынаны бөле бермей. Одан да жерімізді басқа жақтан келіп жатқан келімсектерден қызғанайық, өзіміздің қандастарымыздан емес. Аман болыңыздар.